Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз ел үшін туады. Оқу мақсаты оқылым және тыңдалым материалдары бойынша тірек сөздер мен сөз тіркестерін синонимдік қатармен ауыстыра отырып, жинақы мәтін жазу. Күтілетін нәтиже оқылым және тыңдалым материалдары бойынша тірек сөздер мен сөз тіркестерін синонимдік қатармен ауыстыра отырып, жинақы мәтін жазады. Мәтінмен жұмыс жасайды. Тыңдалым мәтіні тақырыбы ел үшін туады. 20 ғасырдың ең алапат шайқасы, екінші дүниежүзілік соғыста қазақ жауынгерлері көпұлтты кеңес одағы әскерлерінің арасында ерекше ерлігімен, қайтпас қайсарлығымен көзге түсті. Соғыс кенеттен басталғанымен, бұл кеңес одағы алғашқы күннен бастап-ақ жұдырықтай жұмылды. Республиканың түпкір-түпкірінде әскери комиссариаттарға еріктілер ағылды. Кеше ғана мектеп партасында отырған боз балалар мен бойжеткендер, қала мен ауыл тұрғындары соғысқа сұранды. Біздің жерлестеріміз майдан даласында ерлікпен шайқасты. Жауынгерлік ерліктері үшін жүздеген мың қазақстандық медаль ордендермен марапатталса, 500-ден астам кеңес одағының батыры, 100-ден астам адам даңқ орденінің иегері атанған. Рейхстагта жеңіс туын тіккендердің бірі қазақ жігіті Рақымжан Қошқарбаев. Соғыс кезінде 3,5 мыңдай қазақстандық партизан отрядтарының құрамында болып, жеңісті жақындатуға өз үлестерін қосты. Солардың бірі Қасым Қайсенов. Ал танымал қолбасшы, әскери жазушы Бауыржан Момышұлының 28-ші панфиловшылардың ерліктері бүгінде аңызға айналды. Жауынгерлері жаумен жан аямай шайқасқан қазақстандық 5 әскери құрамаға гвардиялық деген құрметті атақ берілді. Сұрапыл соғысқа қатысып, фашизмді тізе бүктірген қаһармандардың ерлігі мен жан қиярлық қайсарлығына басымыз иеміз. Ел үшін туған ерлер ешқашан ұмытылмайды. Тыңдалым материалы бойынша тірек сөздер мен сөз тіркестерін синонимдік қатармен ауыстыра отырып, жинақы мәтін жазайық. Жаңа біз тыңдалым мәтіні ел үшін туады деген мәтінді тыңдадық. Енді осы тыңдалым мәтіні бойынша жинақы мәтін жазайық. Ұлы Отан соғысында қазақ жауынгерлері ерекше ерлігімен, қайтпас қайсарлығымен көзге түсті. Кенеттен басталған соғысқа бүкіл халық жұдырықтай жұмылды. Республиканың түпкір-түпкірінде әскери комиссариаттарға еріктілер ағылды. Оның ішінде кеше ғана мектеп партасында тұрған боз балалар мен бойжеткендер де соғысқа сұранды. Біздің жерлестеріміз соғыс даласында ерлікпен шайқасты. Жауынгерлік ерліктері үшін қазақстандық жауынгерлер медаль ордендермен марапатталды. 500 адам кеңес одағының батыры, 100-ден астам адам даңқ орденінің иегері атанған. Рейхстагта жеңіс туын тіккендердің алғашқысы қазақ жігіті Рақымжан Қошқарбаев. Соғыс кезінде бірнеше мыңдай қазақстандық партизан отрядтарында болып, жеңісті жақындатуға үлестерін қосты. Сұрапыл соғысқа қатысып, фашизмді тізе бүктірген қаһармандардың ерлігі мен қайсарлығына басымыз иеміз. Ел үшін туған ерлер ешқашан ұмытылмайды. Бұл жаңағы тыңдалым мәтіні бойынша жазылған жинақы мәтін. Сөз санында айырмашылық бар. Бірінші тыңдалым мәтініміз, онда 153 сөз болған. Екінші мәтініміз жинақы мәтінде 100 сөз. Тыңдалым материалы бойынша қандай тірек сөздер мен сөз тіркесін синонимдік қатармен ауыстырып, жинақы мәтін жазуда қолдандық. 20 ғасыр дегендегі 20-ны өткен ғасыр деп пайдаландық. Екінші дүниежүзілік соғысты Ұлы Отан соғысы деп ауыстырдық. Әскер, жауынгер деп ауыстырдық. Кенеттен басталған дегенде тұтқиылдан басталды деп ауыстырдық. Қазақ жігіттері дегенде азаматтары, қазақ азаматтары деп ауыстырдық. Соғыс даласында дегендегі соғысты майдан даласы деп ауыстырдық. Фашизмді тізе бүктірген
дегенді жеңіске жеткен деп ауыстырдық. Ерекше ерлігімен дегенді, ерлік деген сөзде ерекше батырлығымен деген сөздермен орын алмастырып, жинақы мәтін жазылып шықты. Тыңдалым мәтіні бойынша сұрақтар. Бірінші, қазақстандықтар соғыста қандай қасиеттермен көзге түсті? Екінші, батырларымыздың ерен ерліктері үшін қандай марапатқа ие болды? Үшінші, елді жаудан қорғау үшін жан аямай соғысқан ерлердің есімін ел есінде мәңгілік қалдыру үшін қандай жұмыстар жасалуда? Бұл тыңдалым мәтіні бойынша сұрақтар. Оқылым мәтіні, оқулықта 152-ші бет, бірінші тапсырма. Мәтінді мұқият оқып, негізгі ойды анықтаңдар. Мәтінді мұқият оқимыз, негізгі ойды анықтаймыз. Кері байланыстың тапсырмасы, 150-ші бет, 4-ші тапсырма. Мақал мәтелдерді жалғастыр. Бұнда мақал мәтелдердің бір сыңарлары берілген, ары қарай жалғасын табады екенбіз. Мысалы, бірінші, ер қаруы, жалғастырамыз ар жағын, яғни 5 қару. Ер қаруы, жалғасы 5 қару деп жалғастырамыз. Келесі ары қарай тағы да осындай мақал мәтелдер берілген, осылардың жалғасын жазады екенбіз. Кері байланыстың тапсырмасын күнделік кезет, электронды почта немесе WhatsApp желісі арқылы жібереді екенбіз. Кері байланыстың тапсырмасы сонда мақал мәтелдерді жалғастырыңдар. Сабақ аяқталды балалар, сау саламатта болыңдар.